Ал Алматы облысында ұстаздар күніне орай үздік мұғалімдер марапатталды. Өңірде 737 жалпы білім беретін мектеп бар. Онда 34 мыңнан астам педагог қызмет етеді. Талдықорғанда өткен мерекелік жиынға білім беру саласының үздіктері жиналды. Облыста өткізілген кәсіби байқауларда ең таңдаулы деп танылған 6 ұстазға арнайы сыйлықтар тапсырылды. Ал жылдың үздік мұғалімі 2015 байқауының жеңімпазы болып, Талдықорғандағы нөмірі 10 орта мектеп гимназиясы биология пәнінің мұғалімі Зарина Сүбжанова танылды. Оған бас жүлде жеңіл автокөлік сыйға берілді. Енді бұл мені жігерлендіріп, тек қана алға қарай бастауыма күш береді. Сондықтан мен жас болғандықтан тек қана алға басып, өзінің артындағы ұрпақ тәрбиелеуге үлкен жұмыс атқару керек деп ойлаймын.